Кітап. Бұл енді бір кітапханаға барды деп ойламаңдар. Ашылады. Қандай әдемі кітап ретінде, иә, Осындай кітап шкатулка. Нұсқасында жасалған шкатулка екен. Керемет. Мен алайын. Енді жарайсыңдар, қыздар, білезік, сырғаларыңды салып қоя жатарсың. Менің тағы да сыйлықтарым бар еді. Ертең оны мәди жоқ дегендей, толыққанды сыйласам. Ертең көрермендер де көреді деп ойлаймын. Жақсы, жақсы, түсінікті. Ал енді арманда қалғандарың жоқ қой, иә? Сыйлықтарының барлығы таратылды, бәрі алынды, түсінікті. Ал енді қыздар сыйлығын берді, би сыйлады. Жігіттеріміз не істейді екен, Медет? Иә, шығасыңдар ма? Ал келіңіздер, ортаға шығыңыздар, жігіттер. Ал не дайындадыңдар, жігіттер? Ой, бәрекелді! Ой, бәрі жігіттер! Қыздар, қыздар, келіңдер, жігіттер, мен қажырға. Ой, бәрі! Ой, жарайды, жігіттер, қане! Хоп, бәрі! Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдастар, біреуін шық той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қу бастар. Ал қалайық, билеңдер, билеңіздер сүйінен, басыңыздар шаттанып, қара жорға биіне. Қоссын барлық делебе, қан тарасын денеге. Қара жорға болмаса, тойдың сәні келе ме? Қара жорға ойлаңдар, қой десе де қоймаңдар. Қос жүректің шаттығын дәл солай тойлаңдар. Келе бермес ыңғайға дәл осындай күн қайда? Ойнаңыздар, жамағат, билеңіздер мұндайда. Шалдар жүрсін шаттанып, жанарынан от жанып, би билесін майданда, кемпіріне мақтанып. Кемпір жүрсін кеңкілдеп, ақ жаулығы желкілдеп, шалдарына көз қысып, би билесін селкілдеп. Биле, жеңгем, тілегім, мына тойдың тілегін. Ағалардың қалайда бір дір еткіз жүрегін. Салауатты ағасы, азаматтың сарасы, билеп жатқан сылқылдап келіншектерге қарашы. Биле, биле, жігіттер, жанып тұрған үміттер, шыққаныңша тоқтама, маңдайыңнан тұнық бер. Биле, қыздар, бұраттым, сауық сайран құрап тұр, жауласын бір от сезім, жүректерді сұрапыл. Қыздар, жігіттерден шегінбей, келіңдер.